18-ші тамызға арналған жұлдыз жорамал. Тоқты, әр нәрсені таразылауды доғарыңыз. Бұл күні ұзақ ойланбай жылдам шешім қабылдауыңыз керек. Ал интуицияңыз қай жерде қашан нақты шешім қабылдауыңыз керектігін дер кезінде білдіреді. Алдағы күндерге жоспар құрып, бұл күніде қаржылық жағдайыңызды жақсартуға мүмкіндік беретін әрекеттерді қолыңыздан келгенше жүзеге асырыңыз. Торпақ, жалпы алғанда тыныш күн, бірақ та адамдармен араласу және қаржыға қатысты жерлерде барынша ұстамды болуға кеңес береміз. Бұл күні маңызды шешімдер қабылдамағаныңыз жөн, осындай жауапты мәселелерді, жауапты шешімдерді алдағы күндерге қалдырыңыз. Егіздер, шаруаларыңыз атқару барысында сезімге ерік бермей, өзіңіздің кәсібилігіңіз және тәжірибелеріңізге сүйене отырып әрекет етіңіз. Сонымен қатар, депрессия, мұңаю деген нәрселерден өзіңізді барынша аулақ ұстаңыз. Бұл үшін достарыңызбен бірге уақыт өткізіп, көңіл күйіңізді көтеретін нәрселермен ғана айналысқаныңыз жөн. Шаян, бұл күні өз принциптеріңізден еш таймаңыз. Барлық жерде мұқият болып, жаңа келісімге отырар болсаңыз, әрбір ережені толық оқып, танысып алыңыз. Немқұрайлық таныту алдағы күндері сізге көп деген жағымсыздықтар әкелуі мүмкін. Арыстан, егер жарқын болашақ пен сәттілікке қол жеткізуді көздесеңіз, бұл күні қол қусырып отырмай әрекетке көшіңіз. Ең батыл идеяларыңызды жүзеге асыруды бастаңыз. Сіздің бұған шамаңыз жетеді, тек бір ескертпе бар. Үйіңізде де, жұмысыңызда да ұрыс жағдайының орын алуына еш жол бермеңіз. Бекеш, қуаныңыз. Сізді жақсы өзгерістер күтуде. Қолыңыздан келмеген нәрселер орындалып, арманыңыздың жүзеге асып келе жатқанына куә боласыз. Тек шаруаларыңыздың рет-ретімен жүзеге асуын қадағалаңыз. Сонымен қатар, жалқаулыққа бой алдырушы болмаңыз. Таразы, барлығын ақылға салып, әрекеттеріңізді абайлықпен жасар болсаңыз, бұл күні қолға алған кез келген шаруаңызда жақсы нәтижелерге қол жеткізесіз. Өз күшіңіз бен мүмкіндіктеріңізді асыра сілтеп бағалаушы болмаңыз. Барлық жерде шыншыл болу керек. Осы ережені ұстансаңыз, барлық нәтиже оң болып, еш ұтылмайсыз. Саршаян, айналаңызда не болып, не қойып жатқаны түсініксіз болуы мүмкін. Осындай түсініксіз жағдайларды толығымен түсініп алмайынша әрекет етуші болмаңыз. Әсіресе, жұмысыңызда да осындай түсініксіз жайттер орын алып жатса, жылдам шешім қабылдап, әрекет етуші болмаңыз. Алдымен барлығын түсініп, нақтылап алғаныңыз жөн. Мерген, өткен күндері аянбай еңбек еткен талабыңыз алдағы күндері қаржылық жағдайыңыздың жақсаруына септігін тигізеді. Жұмыс жасауды тоқтатпаңыз. Бұл күні кәсіби салаңызда көтерілуге мүмкіндік болмақ. Алайда барлық нәтиже тек төккен термен, еңбекпен ғана келетінін ұмытпағайсыз. Тәуешкі, махаббатта, жұмыста, отбасыңызда да сәттіліктер күтіп тұр. Бастысы жұмсақ әрі ширақтау болуға тырысыңыз. Әсіресе, қаржылық жағдайыңыздың жақсаруына икемді бола білумен дұрыс шешімдер қабылдау көп көмегін тигізеді. Соқойғыш, құжаттарға қол қою барысында барынша сақ болыңыз. Мұқияттылық барлық жерде қажет болады. Сонымен қатар, қызбалыққа салынып, ауыр сөздер айтушы болмаңыз. Ұстамды бола білмесеңіз, серіктестеріңізден де, достарыңыздан да бір жола айырылуыңыз мүмкін. Балықтар, кез келген шаруа үшін жайлы күн болмақ. Өміріңізде қуанышты жағдайдың орын алуы әбден мүмкін. Бастаған ісіңізді аяғына дейін жеткізіңіз. Сеніңіз, аяқталған жұмыстың нәтижесі сізді міндетті түрде қуантады. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.